Ал оңтүстік Кореяда коронавирус пандемиясының үшінші толқыны белең алды. Ертеңнен бастап елде індет таралмау үшін жаңа шектеулер енгізіледі. Қолда бар мәліметке сүйенсек, өткен тәулікте Кореяда 450 адамнан COVID-19 анықталған. Ауру жұқтырғандардың жалпы саны 33824-ке жетті. Пандемия 523 оңтүстік кореялықтардың өмірін қиды. Сеул мен Кёнги провинциясы коронавирустың үшінші толқынның ошағына айналды. Оңтүстік Кореядағы жағдай туралы толығырақ меншікті тілшіміз Владислав Цой айтып беруге дайын. Ол қазір бізбен студияда Сеулден тікелей байланысқа шығады. Владислав, қайырлы таң. Сіз коронавирустың үшінші толқынның ошағындасыз. Жалпы қандай шектеулер енгізілді және олар сеулдіктердің өміріне қалай әсер етіп жатыр? Армысыз жаңар, ең негізгі шектеу мейрамханалар мен кафелер жұмысының кешкі 9-ға дейін қысқаруы. Оңтүстік кореялықтардың көпшілігі үйде емес, осындай қоғамдық орындарда тамақтағанды жөн көреді. Кешкі 9-дан кейін тағамдарды тек өзімен әкетуге рұқсат етіледі. Мектеп оқушылары онлайн оқиды, ойын-сауық мекемелері, түнгі клубтар мен караоке барлар жабық. Ертеңнен бастап спорт және би билеу секцияларға баруға тыйым салынады. Сауналар мен моншаларда сейсенбіден бастап жұмысын тоқтатады. Үкімет сонымен қатар Сеул тұрғындарын 10-нан астам адамның жиналысынан бас тартуға және залдарда жаңа жылдық кештер өткізбеуге шақырды. Жас жұбайларға үйлену тойын өткізбеуді өтінді. Кинотеатр жұмысына да шектеу қойылды. Біз көшеде Сеул тұрғындарымен сөйлестік. Олар антивирустық шектеулерге қалай қарайды? Тыңдайық. Менің ойымша үкімет алдын алу шараларын дұрыс жүргізіп жатыр. Азаматтар нұсқауларды жауапкершілікпен орындайды. Бетперде тағу керек деп ойлаймын. Маскадағы өмір ыңғайсыз. Қарапайым өмір сүру және мектепке бару мүмкін емес. Сонымен қатар қалыпты жұмыс істеуге рұқсат жоқ. Негізінен жеке кәсіпкерлер зардап шегеді. Сондықтан экономикалық дағдарыстың пайда болуы алаңдатады. Егер әлеуметтік арақашықтықтың екінші деңгейі жарияланғаннан кейін адамдар шектеулерді сақтайтын болса, онда індет жұқтырғандардың саны тағы азаяды деп ойлаймын. Владислав, айтыңызшы, сарапшылар жалпы індеттің таралу себептері туралы не айтады? Себептердің бірі масканы теріс кию немесе бетін жуылмаған қолымен ұстау. Соңғы жағдайлар Сеул шіркеулерінің бірінде тіркелді. Онда 146 адам инфекцияны жұқтырған. COVID-19 би академиясына барған 21 Сеул тұрғындарынан да табылды. Індет балалар кафесі, сауналар, халық аспаптар үйірмесі және әскерде көп тіркелген. Сарапшылар адамдар шектеулерді орындамаса, коронавирус фактілері тәулігіне 1000-ға дейін көбеуін жоққа шығармайды. Алдын алу іс-шаралар бөлімінің бастығы Мин Пок Ки маска кию коронавирустан қорғаудың ең жақсы әдісі деп санайды. Оның айтуынша, көптеген жағдайларда адамдар COVID-19 жұқтырған адаммен бір бөлмеде болған кезде де масканы дұрыс киіп, қолдарын мұқият жуып алған жағдайда індет жұқтырмайды. Ең бастысы бетперде тағып, ауру белгілері болса дереу тексеруден өту. Бұрын ауру белгілері болса 3-4 күн бойы үйде болып кейін тест тапсыратын. Енді ауру белгілері болса дереу тексеруден өту маңызды. Мен вакцинация жасауға кеңес беремін. Қазір тегуде көптеген адамдар шай, кофе немесе тамақты үндемей ішуді әдетке айналдырды. Егер сіз маска кию принципін есте сақтасаңыз және тамақтану кезінде сөйлеспесеңіз, онда коронавирус жұқтырмайсыз. Тікелей қосылымды жақсы жаңалығымен аяқтағым келеді. Корея премьер-министрі Чон Сегюн үкімет 10 миллионнан астам адамды COVID-19 вакцинасымен қамтамасыз етеді деп жоспарлап отыр. Еске сала кетейін, Кореяда 51 миллионнан астам халық тұрады. Кореяда әлі вакцина жасалған жоқ, бірақ оны сатып алу жоспары осы аптада жарияланады. Менде бар ақпарат осы, жаңар. Ақпаратыңызға көп рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Владислав Цой болатын.